Оралда сұйытылған газ тапшылығы туындады. Кейбір бекеттерде отын талонмен беріліп жатыр. Себебі ай басталғалы Атырау мұнай өңдеу зауыты жөндеуге жабылды. Облыс сұйық отынды Атырау және Ақтөбе зауыттарынан алады. Қазір жанармай құю стансаларында 550 тонна газ қалған. Бұл 3 күндік қана қор. Ал өңір бір айда 5000 жарым тонна газ тұтынады. Зауыттағы жөндеу кемінде 2 аптаға созылуы мүмкін. Зауыттың тоқтауына байланысты бізде қазір облысымызда газ жетіспеушілігі байқалуда. Енді біз қалай шешіп жатырмыз бұл жағдайды? Әрине, біз министерство энергетикамен бірлесе жұмыстарды жүргізіп жатырмыз. Қосымша айта кеткен жөн, мына жергілікті компания, Жайық мұнай компаниясы осы келіссөздер жүргізді. Енді уақытша бізге осы 1500 тоннаға дейін газ беру жоспарлануда. Бүгінгі күні газды беріп бастады.